Ресейден Ақтөбеге жеткізілген студенттердің бірінен соң бірінен коронавирус инфекциясы шығып жатыр. Қазірдің өзінде 212 студенттің 18-нен осы диагноз анықталды. Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасындағылар коронавирус жұқтырған студенттермен тығыз қарым-қатынаста болған тағы 20 студентті 14 күнге оқшаулады. Сөздерінше студенттер Ресейден шығарда коронавирусқа тексерілмепті. Мәскеу қаласынан 5 автобуспен шыққан студенттер осы. Ал олардың ішіндегі науқастар Қызылорда, Нұр-Сұлтан, Тараз, Шымкент қалаларының тумалары. Сынама нәтижесі теріс шыққандардың, яғни COVID анықталмағандарды бүгіннен бастап тұрғылықты мекенжайларына автобусқа тиеп жіберіп жатырмыз дейді. Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ресейден келген студенттердің барлығы санитарлық талапқа сай ғимаратқа жатқызылған және үйлеріне жеткізу үшін әкімшіліктен арнайы көліктердің бөлінгенін айтты. Ал Атырау облысындағы теңіз кен орнынан Ақтөбеге жеткізілген жұмысшылар індеттен дін аман. Ақтөбеге бүгін тағы вахталық әдіспен жұмыс істейтін 400-ден аса мұнайшы жеткізілді. Мамандар Ақтөбеге әлде Ресейден адамдардың келуі мүмкін екендігін жоққа шығармады. Өйткені Қазақстанға қайту үшін өтініш беріп жатқан жерлестеріміз көп екен. Келген студенттердің анализін тексерген кезде 18-інде коронавирус инфекция анықталды. Олар барлығы арнайы инфекциялық ауруханаға ауыстырылып, қазір бүгін емдерін алып жатыр. Россияда тексерілмеген. Келген кезде де кеденде де оларды қараған кезде ешқандай клиникалық белгілері жоқ. Қызу, дене қызу көтерілу белгілері анықталмаған. Тек қана лабораторлық тексерген кезде ғана оларды бәрін бастапқы сатысында. Сондықтан жеңіл түрде өтеді деген біз ойдамыз.